Достар, бүгінгі видеода мен өзімнің досыма, админға, Free Fire'да пранк істедім. Ол пранкта мен админді алдап бір жерге кіргіземін да, сыртынан машинамен жауып тастап, ол машинаны сындырып тастаймын. Ал ол болса сол жерден шыға алмай қалады. Ал пранктың қандай болғанын видеода тамашалаймыз. Барлығы шынайы болу үшін, ол пранкқа түсу үшін мен кәдімгі видео бастағандай видеоны бастадым. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, ФФ-ның патшасы, және менің қасымда ФФ патшасының тағы да бір орынбасары, админ қызы. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? То есть сен қателестің ау деймін, алдында ғана нигіңді өзгертіп тастаған, есіңде жоқ па? ФФ бот деп менің нигімді қойғанмен, бәрібір мені ФФ-ның боты қыла алмайсың, Жамбо. Мен Ей, бәрібір де ФФ-ның патшасын, түсіндің ба? Бүгін біз қырғын челлендж орындаймыз. Челлендж? Иә. Ойбу. Бүгін біз Менен қалған ғой челлендж. Бүгін біз Давай. тек андай палаткалар бар ғой, білесің ба, Бимасакида бар, Пикта бар палаткалар бар ғой, солардың луттарымен топ бір алатын боламыз, Жамбо. Менің бірінші жоспарым осы палаткалардың луттарымен топ бір аламыз деп, мен палатканың ішіне Жамбоны кіргізіп, монстр трактың дөңгелегімен есігін жауып қоямын деп ойлағам. Әрі қарай не болатынын көреміз. Топ бір алатын боламыз. Дайынсың ба, Жамбо? Давай, давай, дайынмын ғой мен. Болды онда. Досик дайын болса, біз дайын. Жамбо, не, ФФ-ның патшасын қамап қойғам мына лоббиға. Досеке, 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 сонда Ау. палаткаға кіріп, сол палатканың ішінде не шығады, сонымен ғана атсамыз, а? Или Иә, бірақ Жүрмеймін. Бермудта екі ғана палаткалар бар: біреуі Бимасакида, екіншісі Пикта. Үш палатка бар екен. Осы жердегі лутты ғана аламыз және сол луттармен топ бір. Кім бізбен бірге түсіп Ала келе бер. жатқан? Е, өтініш, түспеңдерші. Бізбен Ала. емес, сенімен бірге. Өлсең, маған сөйлеме. Е, сен қайда кетіп қалдың? Палаткаге. Е, ол жақта палатка жоқ қой, мына жақта біреу жүр. Сен Бермудын білмейсің ба, не? Е ма? Ойбай, мына жақта біреулер жүр. Жоқ, сөз мә, ей. Үлгерем ба? Не Мен деген үлгерем ба? не деген скилл мынау, не деген скилл! Админді мен мына жақтағы палаткалерге алып шақыру үшін өтіріктен таң қалып, мына жерде саған әдемі сюрприз бар деп айттым. Ай. Мәссаған, мен не тауып алдым, не тауып алдым мен? Достар, мынаны Жамбоға сыйлық қылып беру керек. Күте тұр, күте тұр. Мынаны Жамбоға Иә. сюрприз қылып, сыйлық қылып беру керек, достар. Досик, жерден патрон алып ала ма? Болмайды. Болатын жер ба? Дым жоқ Болмайды. қой. Болмайды. Неғып сендер ереже бұза бересіңдер, Жамбо? Ойбай, ойбай, өзің дым бұзбайтындай. Я, менің видеома келесіңдер да, Епох та бұзады, сен де бұзасың ережені, Дамир де бұзады. Менің видеомда ережені бұзбай орындасаңдаршы челленджді. Тек палаткалардың лутымен етіп палатка. Жамбо, сен қасында адам! Жамбо, красавчик! Йо, Жамбо қопарып тастады. Тағы да, тағы да, тағы да, тағы да, Жамбо, сен жақта атыс болып жатыр. Патрон алуға болатын жер. Ха-ха-ха. Хе-хе-хе-хе-хе. Сүй! Патрон алуға Әне, болатын жер. Ха-ха-ха. Хе-хе-хе-хе-хе. Сүй! Досик, сүй! Ха-ха. Админ, сүй! Менің қасымда. Ойбай, а, ойбай! Мына жақта не болып жатыр? Мына жақта концерт болып жатыр. Жамбо, мына жаққа спорткармен келген. Жамбо, кет, спорткарға отыр, кеттік, бастық. Басып келем. Жамбо, абайлашы. Ойбай, Жамбо, қаш! Терезеден секіріп кет ещё. Астына көмектесіп тұрам. Жамбо, қашып кет. Бәш, осы секірмеші деп бір ай, көтті ашасың. Ендігі менің жоспарым мынау спорткарды алып, админмен кәшеніп жүріп, монстр трак тауып алу және сол монстр тракқа мініп алып, бағанағы палаткаге бару. Ал соны іздейін деп жатқанда алдымыздан біреу шығып қалды. Ояттан. Ерке, Ерке! Ей, шықпашы! Уай, не бір қолай алмай қалдық бұдан, а? Жамбо, отыр. А, мен Макларен көрші, брат, брат, брат. Бас. Көрші, брат, Бас. брат, брат. Қане? Мен скин қарашы. Ой, фу, түсші. Менікі алтын жалатылған Ламборгини. Басып келем Ламборгинимен. Достар, мынау Ламборгинимен жүріп бара жатқан сол еді, алдымызда аирдроппен монстр трак түсіп жатқанын көріп қалдым да, білдіртпей сол жаққа қарай айдап бастадым. Жоқ, сен Ламборгини емес, брат. Ламборгини, Ламборгини, Ламборгини. Мен саған палаткалар жақта қырғын сюрприз дайындап қойдым, Жамбо. Қазір сені Давай, апарамын, давай. саған сюрприз жасаймын кәдімгідей андай немен. О, монстр трак, отырып алайық, кеттік. Жамбо, отырып ал. Жамбо, отыр. Жоқ, айдай бер, мен Жоқ, жоқ, монстр тракқа отыр, брат, монстр тракқа отыр. Ой, атады ғой бұл жақтан. Қой, ей. Ей, Бұл қайта тезірек жүрген, бұны қазір жөндеп қойған ба бірдеңе. Жамбо, Жамбо, қазір мен саған кәдімгі андай, білесің ба, ғашықтар бір біріне сыйлық жасайды ғой, бір бірінің көзін жұмып, жерге барып, сол сияқты Иә, иә, саған иә. сыйлық жасаймын, Жамбо. Не, свидание Жамбо. на крыше деген сияқты ма? Иә, қазір кездесу болады. Дайынсың ба, Жамбо? Дайынмын, дайынмын, дайын. Достар, видеоны монтаждап отырып, жаман Жамбоны аяп кеттім. Сеніп бара жатыр ғой маған. Қазір қайдан білсін, бір минуттан кейін палатканың ішінде қамалып жататын. Маған былай қара, Жамбо, қазір бүйт, көзіңді жұм. Аха. Көзіңді, жоқ, әлі көзіңді жұмай ақ қой. Жүр, кеттік, түсші, жүр. Опа. Қара, ой, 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 ана Опа. адам, атпа, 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 өтіп кетсін. Ей, атпа деймін саған, Жамбо. Ой, Неге мен саған сюрприз деп жатырмын, қайда кетіп қалдың? Подожди, родной, мына. Достар, әдемі пранк енді жасап, пранктың соңына кеп қалған кезде алдымыздан бір жоқ, Жамбо сонымен атысып кеткені бар ма, достар? Тындырмасам болмайын деп тұр ғой. Ой. Болды, болды, болды. Қанды, қанды, қайда? Кел, Жамбо. Кел. Келіп қалдым, келіп қалдым, иә. Мә, зомби келе жатыр. Қара, мынаның ішіне кір. Аха. Былай кір енді, настройкасына кір, Free Fire'дың настройкасына кір де, звукты толығымен өшіріп таста. Өшіріп тастадың ба? Иә, өшіріп тастадым. Енді нені, көзің жұмып отыр, көзің жұмып отыр. Қазір мен аш дегенде ашасың, иә ма? Иә. Көзің жұмып отырсың ба? Иә. Иә ма? Көзің жұмып Иә. отырсың ба? Брат, Free Fire'ға не қосқан білмейсің ба сен сонда? Жоқ, жоқ, брат, білмеймін. Өлтіріп тастамайтын шығарсың? Жоқ, ей, сен білмейсің ба сонда Free Fire'ға не қосқанын? Қазір сағат, брат, Free Fire'ға не қосқан білмейсің ба сен сонда? Жоқ, жоқ, брат, білмеймін. Өлтіріп тастамайтын шығарсың? Жоқ, ей, сен білмейсің ба сонда Free Fire'ға не қосқанын, Жамбо? Е, бірақ мен ойламадым, брат, еркекше сені жауып тастайды деп ше. Е, Жамбо, Сөйтіп қалды. көзіңді ашты. Көтім бір нәрсе сезді ше, серьезно айтайын, не естімедім, не көрмедім да, бірақ көтім сезді. Жамбо, болмайды ғой олай, сен бәрін құрттың ғой пранктің, бағанадан бері істеп отқан. Арама, гений болып кетіпсің ғой, иә. Мә, Жамбо, ой, бәрін құрттың, Жамбо, сен. А менсіз топ айын алыпсың сен. Алмайсың, конечно. Мен сені Ала алам. алмаймын. Өйстіп Жамбо бүкіл пранктың бытшын шығарды. Көзіңді жұмып отыр десем, қарап отыр ғой, бәрін құртты өйстіп. Бірақ мен Жамбоны ақыры қамап қойдым. Алды. Жамбо, мен саған айттым ғой, көзің жұмып тұр, дауыс өшіріп таста деп. Аш дегенде ашасың деген, неғып тыңдамайсың, Жамбо? Көтім сезді да бір нәрсені ше, бір жамандықты сезіп тұрды ше, сатқындықты ше. Неге бұл? Көзімді ашып қалсам, бә, ұрып жатсың кәдімгідей, иә. Лол HP анау. Келдім ал. О, Жамбо, кәдімгі кинодағыдай келатсың ғой, Жамбо. Кинодағыдай келдің ғой, Жамбо. Айтадың ба? Жамбо, Жамбо, абайлап, Жамбо, қара, бүйтесің. Бірақ мен саған, Жамбо, мен саған пранктарды үйретемін, бірақ бұны маған жасап жүрме ертең, түсіндің ба? Қара, бүйтесің, қара, мынаның ішіне бір қару тастайсың, мысалы, АВМ тастайсың да, міне, АВМ-ді алып алшы, АВМ-ді алып алшы дейді. Жамбо, АВМ-ді алып алшы, АВМ-ді алып алшы дейсің, міне, көрдің ба? Алдым. Сосын мынаны қоясың, міне, үш стенка қоясың да, Мен шыға алмай жатырмын, иә. машинамен келесің, бүйтіп кіріп кетесің да, мынаны сындырасың. Аха. Болды ғой, шығып көрсей мына жерден. Көрдің ба, шыға алмайсың, Жамбо. Жамбо, шығып көр. Былай істесем ше? Ей, Жамбо. Ща, подожди. Жамбо, шыға алмайсың. Жамбо, портал әкеліп берейін ба, шығасың ба? Портал істемейді ғой бәрі, брат. Бірақ сен мен мойындауың керек, ФФ патшасы, о, Досымжан мырза, ФФ патшасы сіз, мен сізді мойындаймын ФФ-да деп айтасың. Неге, неге, неге? Жамбо, отырсын, қарашы. Сен үстіңдегі нигіңді қараса, сол никқа лайық болып жүре берсей, бауырым. Ой, Жамбо, болды енді, қош сол. Жамбо, сен Ламборгиниіңді аяп кеттің ма? Осы жерде шіріп өлсем де өле берейін, бірақ сен нигіңе сай болып жүрсей, бауырым. Жамбо, қош бол. Мә, на. Менің Ламборгини. Ол сенікі емес, ол менікі болған, братишка. Е, Жамбо. Е, не істеп отырсың? Жамбо, шықсай. Жамбо, шықсай. Жамбо, ойнайсың ба? Не ойнайсың ба? Жамбо, ойнайсың ба? Жамбо шықпайды. Онда. Жамбо, Жамбо шықпайды емес, Жамбо шыға алмайды. Е, Жамбо, енді сен қалай шығара аламын? Жамбо, қамап кеттім, енді қалай шығарамын? Қалай шығарамын? Жамбо, бүйтші, бүйтші, мына үстіне мін да, Жамбо. Мына үстіне мін да, бүйтіп жатшы. А, стенка қойшы маған. Мынаны қара. Жамбо, сен маған қойшы стенка. Мен кіріп кете аламын ба? Кә, кә. Тағы да. Йо, сәл қалды. Кіруіме. А, как Ей, түсір. ал. Как түсір. Алдыма қойып қойдым ғой. Мен бүйтіп алдыға қарай басып тұрмын джойстикті. Жоқ, жылжыған да жоқпын. О! Жылжып жатырмын ба кішкене? Е. О, жылжып жатырмын! Кә, шапалы. Жамбо, кішкене жылжып жатырмын. Тағы да қою керек сияқты. Ей! Жамбо, шынымен жылжып жатырмын! Жамбо, шынымен! Енді бір әдемілеп қойсаң, екі стенка. Кіріп кетеді. Ә, Жамбо, мына көрдің ба? Достар, келесі видеоларда осы пранкты басқа да ютуберлерге жасап көретін боламын. Ал осы видео ұнаса, міндетті түрде лайк басамыз, арнаға тіркелеміз.